Білмеймін, бекер керген сияқтым. Жұмысымнан да айырылды. Сен байсыңды. Менің есім Елдана. Мен екінші топ мүгедегімін. Екі балам бар. Үлкен баламын 1 жаста. Кіші 9-ға толды. Және қамқор күйеуім бар. Қалдырмай шолтың не дейін. Тамақтайын деберейін. Қасыр. Рахмет, қымбатты. Қайрылтын, ұйықтайынды. Сен жатпайсың ба? Жоқ, мен жатпаймын. Мен ана... Түскасқа көкөністерді кесіп дайындап кетейін. Саған жеңіл болады. Жақсы ма? Мен барып жұмыстарымды аяқтап келейін. Сен әбден шаршаттың ғой. Өзің дайымайсың. Мен де бір. Саған масыл болып. Өйтіп айтпаш. Масыл болған ес. Сен мен әйелімсің. Ал мен мұна іш болған кезде айтқан сөздеріме мән берме. Жақсы ма? Жарайды. Кешірші. Сен жақсы. Қайырды. Жай күндері Марат өте мейірімді қамқор. Менің жағдайым нашарлап, талмам ұстап қалған кезде, ол ылғи жұмысын тастап маған келеді. Үшкен күні ол Марат емес, мүлдем басқа адам келеді орнына. Алло. Ұйықтап қалғансың ба? А? Марат. Сен қайтып келгенсің бе? Кешкі асың дайын. Пештің үстінде тұр. Қатын. Тұр да, маған тамақ бер. Не деп кеттің? Сен адам сияқты жүре алмайсың да ғой. Марат, не олай дейсің? Не болды? Мен ба сені сол тойға жіберген? Ал енді кеп жатырсың мұнда. Өзімше мүлейсің. Марат, сен масың. Ертен сөйлесекші. Балаларды оятасың. Балалар, балалар дей бермешті. Балалар бәрін біледі. Сен ақымақ екен деп біледі. Тұң ба? Сол тойға кім жіберді сен? Сол жол апатынан сенің басқасы бәрі амы? Біреу сенің қалыңды білді ме? А? Қал жағдайынды кеп сұрады ма? Мен ғана сенің қасында жүрген. Бәрін құрбан қылдым. Жұмысымнан да айырылдым. Немен жылайсың? Ақымақ. Марат, жатшы. Ертен сөйлесекші. Балалар ұйықтап жатыр. Балалар, балалар деп. Әбден мазамды алдың ғой. Тұр да, маған ас бер. Сен әйелсің. Ұқтың ба? Бар. Бар. Жылдам. Сорлы.
сожалению, семейно-бытовое насилие – это достаточно частый компонент семейных отношений в Казахстане. Когда мы видим этот эпизод, мы видим классическую ситуацию таких патриархальных, достаточно силовых взаимоотношений в семье, где в семье муж насильник, и он не исправляется на деле. Он ухудшает ситуацию, пользуется положением жены, то есть ее зависимостью, потому что семейное бытовое насилие – это сочетанное насилие, в котором есть несколько элементов насилия всегда. Чаще всего и в первую очередь это физическое насилие, но внутри есть и финансовое, да, насилие, и сексуальное, часто встречающееся насилие. И это, конечно, психологическое, потому что психологическое насилие – это такой сильный компонент, который позволяет управлять женами, девушками и позволяет добиваться своего, несмотря на потребности женщины, к сожалению. Бұл жағдайда көбінесе адам бір мүгедектікке, бір осындай басқа адамға тәуелді бір жағдайға тап болған кезде адам өзімен, өз проблемасымен, өз мәселесімен жалғыз өзі қалады. Немесе сол отбасының бір толық отбасының мәселесі ретінде қаралатын, сол отбасының ішінде ғана болатын, соларға қатысты болатын да бір мәселеге айналып кетеді. Келесі күні кешірім сұрап, көзіме тік қарай алмай, енді арақты ішпеймін деп кешірім сұрайды. Жұмыстан қатты шаршағандықтан ішем деп ақталады. Қалайсың? Ақырын-ақырын. Мен саған таң бастайын деп қойдым. Балаларды да тамақтарын беріп, сабаққа шығарып тұрсаң. Чай шолай әкеміз отыр бе? А, дәрім ой, дәрім. Қазым. Шол. Елден, кешіш ме? Білем, мен тағы да солай әдетіме бастым. Иә, мен оны ылғи кешірем. Өйткені осының бәріне мен кінәлімін. Оған масыл болған сияқтым. Мен балаларым үшін отбасымды сақтап қалғым келеді. Ол үшін бәріне барам. Олардың толыққанды отбасында өмір сүргенін қалаймын. Марат өте жақсы адам. Тек мынау ащы су бәрін құртады. Тағы ішіп жүрсің бе? Эх, Марат, Марат. Бізді де өзіңді де әбден сорлаттың ғой. Балалар! Ұйықтап қалдыңдар ма? Бәрекелді мен батырларым. Дем алыңдар, әкелерің келді, енді бәрі жақсы ол. Шешен қайда? Ей, қатын қайдасың? Тез шық мұнда. Қайдасың деймін? Бұрын маған ол қол көтермейтін. Жоу мәні. Қоғы мен жоу. Маған кешкі астайын да барды. Марат, білесің қондайды істе алмайтынымды. Жетесіз неме? Торда. Ас үйге бар. Те жылдамдат. Сол сәтте енді шыдауға болмайды деп шештім. Өзіме деген көз қарасты өзгерді керектігін түсіндім. Отырыңыз, мырза. Түскі астайын. Елдана, өйтіп айтпаш.
Енді қалай айтайын? Отыр. Күртелерімді өзің сұрағандай дайындап қойдым. Кешіш мен. Мен ақымақтым сен емес. Мен жетесізбін. Мен саған уәде берем. Ал, айт. Жалғастырсай. Қамқор әке, жақсы кеу болдан шаршадым. Енді ішпейім деп, уәде бересің бе? Марат, мен сенің қамқорлығыңа ризамын. Түсінем, саған да оңай емес. Бірақ сенің орындалмайтын. Уәделеріңнен шаршадым. Сен одан да маған, мынаған уәде берші. Әрине, не қаласың да мақұл деймін. Тек қана кешіш. Көркем орталығындағы психологқа барып жүрмін. Ол өте жақсы маман. Менің ішкі проблемаларыммен күресуге көмектеседі. Уәде берші, сенде бір рет барш. Жаным, әрине барам. Барам, міндетті түрде барам. Уақытын айтсаң болды. Мен біздің отбасымды сақтап қалуға бәрін жасаймын. Здесь очень интересный эпизод. Я бы сказал, достаточно редкий, когда вот Ильдана просит мужа пойти к психологу. Чаще всего так не заканчивается. И даже здесь поход к психологу – это всего лишь промежуточный результат. Он не обещает хорошего исхода, каких-то изменений в отношениях семейно-бытовых. Чаще всего все ухудшается. Если смотреть на статистику в Казахстане, ухудшается и доходит до, сначала до административных правонарушений, потом до уголовных, если что-то внутри семьи не решится кардинальным образом. Это либо какие-то волевые решения женщины или мужчины внутри семьи, либо это терапия, либо уголовные какие-то преступления, что достаточно часто тоже встречается как исход в таких семьях, где присутствует семейно-бытовое насилие. Мемлекет тарапынан, медициналық, әлеуметтік, жалпы қоғам тарапынан, оның ішінде барлығы жүйелі түрде көмектесіп, жүйелі түрде бұндай жағдайлардың одан ары ушықтырмай адамның қоғамға сіңісіп кетуіне ықпал жасайтын да бір жүйелер дұрыс жасайтын болса, мен ойлаймын, бұндай жағдайлар осындай бір қиын тапқа, қиын жағдайға әкеліп соқтырмайды деп. Мы в нашем фонде достаточно давно продвигаем повестку того, что нужно и важно внедрять психологическую терапию не для тех, кто пережил насилие, а и для них, но она уже существует, а для тех, кто является агрессором в семье, для того, чтобы стабилизировать эти отношения, чтобы не дошло до крайности, где есть убийство, женой мужа, да, или наоборот, мужем жены, да, или же наоборот, попытки суицида, потому что достаточно часто и это бывает в семьях, потому что терпеть тот уровень психологической нагрузки и физического насилия, который есть, не всегда представляется возможным. Поэтому мы продвигаем повестку психотерапии для людей, которые пережили насилие или наносят его, что очень важно. И, конечно, хотели бы, чтобы каждый, кто видит это видео, мог подумать, а стоит ли ему сходить на терапию, стоит ли попробовать изменить себя. Возможно, это поможет изменить существующие отношения или будущее, сделать их здоровыми и не стать преступником, а счастливым мужем, отцом. Менің жайым осымен бітермет. Кім біледі? Марат сол күйе нарқылыққа барған жоқ. Бір күні тағы араққа сылқия тойып келгенде, мен заттарымды жинап, дағдарыс орталығынан көмек сұрадым. Сол сәтте бірінші рет еркіндікті сезіндім. Өз мүддемді бірінші орынға қойып, шешім қабылдауды үйрендім. Алдағы өміріме жоспар құра бастадым.